Сәлем достар, бүгін сіздерге біз Telegram жайлы қызықты ақпарат айтқымыз келіп отыр. Өйткені көптеген YouTube'ты қарасаңыздар, Telegram жайлы қазақша ақпарат мүлдем жоқ. Сондықтан біз ол жайлы түсіруге барынша тырыстық. Енді Telegram дегеніміз не? Telegram қазіргі таңда WhatsAppпен бірдей қатарласып дамып келе жатыр. Тіпті WhatsAppқа қарағанда өте қызықты әрі өте ыңғайлы. Мысалы, сіз WhatsAppта группа аштыңыз, бірақ сіздің группа ашсаңыз да WhatsAppта нөмірлерін білуіңіз қажет. Ал бұлда ешқандай нөмірді қажет етпейді. Тек группаны ашсаңыз болды, өзі жинала береді. Мысалы, мына жерде менің группаларым, бізге қосыл деген группа бар. Мына жерге бассаңыз поиск дегенге, бұл жерде енді өзіңіз таңдайсыз, қандай группа қажет. Мысалы, мен Google деп жазайын. Міне Google деген группа өз шығып жатыр. Яғни мысалы, мінекей өздері шыға береді. ВКонтакте десек те міне өз шығады. Бұл менде барлары әзірге шығып тұрғаны. Мысалы, менде қазір Samsung деген жоқ. Samsung деген группалар өздері шықты. Егер мынандай репост жасайтын болып тұрса, онда сөйлесе алмайсыз. Ал мынандай болып тұрса, онда сізге сөйлесуге болады. Бұл ашық. Негізінен көбіміз осындайға қызығамыз. Осындайға кіргеннен кейін просоединить десеңіз бассаңыз болды. Мына жерге жаза бересіз, сообщение жібересіз. Мен дыбысты хабарламада жібере бересіз. Ең бастысы осындай қызықты. Ал группаны қалай ашуға болады десеңіз, создать канал дейсіз. Ал новый группа деп басасыз. Негізінен тағы бір айтатын жайт, менде қазір қара түсте болып тұр. Сіздерде көк немесе ақ түсте болады. Мен өзімнің түсімді өзгерткенмін. Тема дегенді басасыз, онда синий болып тұрады сіздерде. Осындай настройка кірген кезде болады. Және мен группаны ашамын. Осы видеоның астында менің Telegram группам болады. Соған кіріңіздер. Ода өте қызықты жаңалықтар болады. Бір-бірлерімен сөйлесесіңдер, әңгіме айтасыңдар. WhatsAppқа қарағанда өте қызық. Тіпті достарыңда сол Telegramда жүктеп оған ашып беріңдер. Өйткені қазіргі таңда заманның талабына қарай Telegram өте дамып жатыр. Тіпті сенде Telegram жоқ десе, тура бір кезінде сенде WhatsApp жоқ па деген сұрақтай қызық болып жатыр. Өйткені қазіргі таңда бұл Telegram Россияда да, Америкада да өте қарқынды дамып жатыр. Және бір қызығы, Telegramды ойлап тапқан, ВКонтакте желісін ойлап тапқан Павел Дуров деген азамат, және ең шоумендік мессенджер десек те болады осы Telegram. Өйткені қазіргі таңда көптеген жаңалықтарда осы Telegram жайлы айтады. Және менімен Telegram арқылы сөйлескілеріңіз келсе, менің нөмірім осы. Білетін көріп тұр мына жерде. Мына жерде көптеген қызықты ақпараттар аласыздар. Ең бастысы, ашық жарқын, өте керемет мессенджер десек болады. Осы біздің каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Егер сен осы видеоны көріп отырып каналға жазылмасаң, онда мен саған айтатыным, каналға міндетті түрде жазыл. Сонымен сау бол.